Кайырлы күн, құрметті достар. Біз бүгін жалпы Үлкен Нарын ауданының волонтерлық фронт офисінің өкілдері Приморск жағажайына келіп, тазалық жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Бізбен бірге болыңыздар. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Суды бір ауыз сөзбен түсіндіріп берсеңіз. Су дейсіз бе? Су бұл тіршілік көзі. Рахмет. Сәлеметсіз бе? Сәлемет. Бүгінгі акцияның негізгі мақсаты неде деп ойлайсыз? Табиғатты таза ұстап, аялап, қорғау, су қайнар көзі демекші, суымызды әрқашан таза ұстайық. Рахмет жауабыңызға. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Жалпы өзен жағасына демалған соң не істеу керек артынан? Артынан қоқыс жинау керек. Сәлеметсіз бе? Жалпы менде мынандай сұрақ болып тұр. Бүгінгі акцияға келген қатысушылар, волонтерларымыз өз еркімен келді ме? Иә, себебі енді мен ойлаймын, біздің ауданның әрбір жасы, әрбір тұрғын үшін бұндай игі шараларға қатысу бұл патриоттықтың және қоршаған ортаға деген бір жылы сыйластықтың бір белгісі деп білемін. Рахмет сізге. Кешіріңіз, сәлеметсіз бе? Осы тазалықты сақтау бойынша біздің тұрғындарымызға және де қонақтарымызға бір-екі ауыз. Енді тазалық жайында жақсы отырыс демалыстардан кейін арттарыңыздан енді жинастырып не істеп кеткен өзімізге дұрыс болады да. Ертең өзіміздің экология және де артымыздағы балалар ойнайды, сол әсері кесірлері болып жатады. Сол енді. Жақсы, рахмет сізге. Сәттілік. Сәлеметсіз бе? Кешіріңіз, менде мынандай акцияға байланысты осындай бір сұрақ туындап тұр, иә? Осы акцияға келесі жылы өз досыңызды шақырасыз ба? Әрине шақырамын. Бүгін бізде достар, волонтерларымыз көңілді. Жалпы тек қана қоқыс жинап жүрмей, бір-біріміздің көңілдерімізді көтеріп, осындай табиғат, әсем табиғатпен сүйсініп, жалпы таза ауамен демалып жүрміз. Құрметті достар, осымен Мөлдір бұлақ акциясы өз мәресіне жетті. Бізбен бірге болғандарыңызға рахмет. Табиғатты аялайық.